Нобель академиясы қазақстандық 5 студенттің шетелде білім алуына грант бөлет. Бүгін Астанада ұйымның өкілдігі ашылды. Бағын сынап көрем деген түлектер маусымда жаңа орталықта емтихан тапсырады. 100-ден жүйрік шыққандар Ұлыбританияда ақысыз білім алмақ. Бұл туралы өкілдіктің ашылу салтанатында академия басшысы Филипп Нобель мәлімдеді. Айтуынша, орталық әлемнің белді оқу орындарымен интернет арқылы байланыс орнатып, қашықтан білім алуға мүмкіндік жасайды. Мектеп түлектерімен қоса білікті мамандарды экономика, экономика, бизнес және құқықтану бойынша білімін шыңдай алады. Нобель отбасының қазақ елімен байланысы тереңде жатыр. Сондықтан біз Астанада академияның өкілдігін ашуды ұйғардық. Дәл осындай орталықты Алматы, Атырау мен Қазақстанның өзге де қалаларында ашу жоспарда бар. Онда білім алған студенттер Ұлыбритания мен Швейцарияның дипломына ие болады. Ал үздік шыққандар әлемнің кез келген университетінде білімін одан әрі шыңдайтын болады.